Барлықтарыңызға қайырлы күн қыздар. Бүгін сіздерге осындай өте әдемі болып шығады. Жасау жолы өте оңай, керемет таңғы асқа арналған сырникелер жасап көрсетпекшімін. Ол үшін бізге осындай құрғақ 400 грамм творог қажет болады, және 2 ас қасық шекер, және жарты шай қасық ванилин. Оның үстіне 2 ас қасық манный крупамызды саламыз. Осы құрғақ массаламызды жақсылап біркелкі масса болғанша вилкамен араластырып аламыз. Сосын үстіне жұмыртқамызды салып, тағы да жақсылап вилкамен араластырып аламыз біркелкі етіп. Силиконовый ковриктің үстіне осындай аздап ұнымызды сеуіп алып, жаңағы массамызды осы ковриктің үстіне дәл видеодағыдай ұнға аунатып аламыз. Ұнға аунатып болғаннан соң сырникелерімізді осылай пышақпен бірдей етіп бөліп шығамыз. Бөлінген сырникелерімізді осылай ұнға аунатып, тағы да осындай дөңгелек тәрізді пішінмен дәл осы видеодағыдай айналдырып шығамыз. Сонда сырникелеріміз біркелкі әдемі болып шығады. Дайын болған сырникелерімізді қызып тұрған тавамызға аздап сары май саламыз, және де аздап сұйық май құйып, екі жағы қызарғанша қуырып аламыз. Бірінші жағы қызарғанша сковородкамыздың бетін жауып 3-4 минутқа демдеп аламыз. Екі жағында солай 3-4 минут демдеу арқылы таза пісіріп аламыз. Әрі өте қытырлақ әдемі болып шығады. Міне қыздар, біздің сырникелеріміз өте әдемі, өте тамаша болып шықты. Барлықтарыңызға таңғы асқа осы сырникелерді жасап көруге кеңес беремін. Егер видео ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдырып, каналыма подписаться етуді ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын.